Қазақстан футзалының барлық матчын тікелей эфирде qfutbol.kz сайтында тегін көр. Smart TV немесе смартфоныңа қосымшаны жүктеп, qfutbol.kz-те қосылып, футзалды тамашала. Қайырлы күн, қадірменді жанкүйерлер. Футзалдан Қазақстан чемпионатының плей-офф кезеңі бүгін бастауына алады. 11 команданың 8-і қалды. Өкінішке қарай Астана, Тұлпар және Каспий командалары үшін маусым аяқталды. Қалған 8 ұжым өзара кім мықтыны анықтау үшін 19 және Андрей Графский 86 нөмір. Құрам осындай, сонымен командалардың кездесуі бастауын алды. Ақтөбенің алғашқы бестігі біз ойлағанда емес, байқағанымыздай Оңбаев осындай бір өзгеріс жасаған екен, бір құйтұрқы әрекеттеуге болатын шығар. Себебі Қайрат Иманалин алға пас берген Альберт Ақбалықов соққы жасап үлгермеді. Бондарев дер кезінде шыққан еді және Аят голкипері жарақат алып қалған секілді. Каспийге қарсы соңғы матчта ойнаған жоқ. Бейл Қарағұловқа жақын бұрышқа соққы, бірақ Нұрбекке дәлдік жетіспеді. Гол соғылған жоқ бүгінгі кездесуде. Ал Талдықорғанда қазір жақсы пас, Чураско! Бейл соққы доппағанаға тиді, қайшылай соққы жасаған болатын. Ақтөбе есеп ашуға керемет мүмкіндік алған еді. Бейл алдыңғы шекке шығарып берді. Бейлде мүмкіндік бар, құлады және Бейл құлады, бірақ төрешілердің ысқырығы үнсіз. Трибуна шулап жатыр, төреші үнсіз, бірақ ойын тәртібі бұзылды деп санамайды олар. Осы маусымда плей-офф кезеңінде өкінішке қарай Филиппиньо артқа қарай. Бейл соққы, тағда Бондарев командасын құтқарып қалды. Леандерсон оған қарсы Ақтөбе ойын тәртібін бұзды. 4-ші фол Ақтөбеде. Плей-офф деген осындай. Ширек финал деген осы. Командалар Иманалин соққы. Қауіпті. Қарағұлов та Филиппиньо да допты туралай алған жоқ. Қола жүлдеге қол жеткізді. Ой, Филиппиньо тамаша гол, Ақтөбе алға шықты. Қарсыласса демі алдап өткен бразилиялық легионер алыс бұрышты дәл көздеді және Ақтөбе ойыншыларының қуанышында шек жоқ. Бондаревтің қақпасына алғашқы гол енді. Қыспақ қалып Ақтөбе ойыншылары допты тартып алды. Иманалин, Бока қателесті, соққы, гол! Лазар есепті 1-1 қылды. Лазар Маринкович Бокаға жақсы қысым көрсетті. Бока бұл техникасы мықты ойыншы емес. Ойыны бразилиялықтарға тән емес. ЖЖ секілді ойнай алмайды. Бейл секілді, Филиппиньо секілді, Леандерсон секілді допқа бір керемет иелік ететін тұрмай жібере салғаны дұрыс шешім болғандай. Себебі Ақтөбе бақылауына қайтара алды допты. Альберт Ақбалықов Чураско соққы! Бағанаға тиді доп. Ақтөбе бұлғарында шабуылды керемет өткізді. Альберт Ақбалықов та дер кезінде ашылып, дер кезінде Нұрбек қателесті. ЖЖ соққы! Доп қақпадан сәл ғана қиыс кетті. Әйтпесе Аят. Бұл жерде шабуылды Ақтөбе. Чураско соққы, Чураско гол! Ақтөбе есепті 2-1 қылды. Чураско өзі бастаған шабуылды өзі тамамдады. 4,5 минут уақыт қалғанда Ақтөбе Аят қақпасына екінші голын соқты. Бұл голдың авторы Чураско. Әрине дәл осындай гол соққаннан кейін, дәл осындай маңызды гол соққаннан кейін қалай билеймін десе де өз еркі. Филиппиньомен пас алмасты да. Сағындықов, Леандриньо соққы, гол! Гол Леандриньо, есеп 2-2. Матчтың бітуіне 26 секунд қалғанда Аят таразы басын теңестіре алды.
Демек біз мұнда ешкім жоқ. Сонымен матчтың негізгі уақыты аяқталды. Есеп 2-2. Ақтөбе Аят арасындағы кездесуде біз овертайм көреміз. Командалар негізгі уақытта жеңімпазды анықтай алған жоқ. Чураско Ақтөбені алға шығарды, бірақ кейін Леандриньо есепті 2-2 қылған болатын. 26 секунд қалғанда гол соқты Аят ойыншысы. Сонымен бізді алда кем дегенде Филиппини алда өте алған жоқ. Лазар Маринкович. Лазар соққы өте нашар. Леандерсон мен ЖЖ келе жатқан ет негізі. Леандерсон ортаға ойысты соққы. Жеткірбаев орнында. Чураскоға қарсы ойын тәртібі бұзылды және сары қағаз Леандриньоға көрсетілді. Филиппини. Чураско. Бейл. Және жақсы пас. Құлады. Төреші ойын тәртібі бұзылған жоқ деп санайды. Леандерсон. Жақсы пас, соққы. Жеткірбаев командасын құтқарды. Тағы бір соққы болды мұнда Чураско. Сонымен бірінші экстра тайм аяқталды. Есеп 2-2. Асхат Көлбаев. Алға жақсы пас және Ақтөбе есепті 3-2 қалды. Филиппиньодан дубль. Ақтөбе осы Аяттың қақпасына 3-ші голын соқты. 2 минут 47 секунд уақыт бар. Леандриньо артқа қарай. Валиулин. Оңға пас. ЖЖ. Леандриньо соққы! Қанат Жеткірбаев команданы қалай құтқарып қалды қараңыздар. 5 секунд қалды. 5 секунд. Және Чураско ысқырық шалында. Есеп 3-2. Ақтөбе Аяттан айласын асырды. Ширек финалдың алғашқы матчында қызылдар осылайша овертаймда жеңіске жетіп отыр. Филиппини дубль жасады. Және бір голды Чураско соқты. Бұл Ақтөбедегі гол авторлары. Ал Аят сапынан Маринкович пен Леандриньо қанжығасын майлады. Енді 31 мамырда командалар Рудный қаласында екінші матчын өткізеді. Қазақстан футзалының барлық матчын тікелей эфирде qfutbol.kz сайтында тегін көр. Smart TV немесе смартфоныңа қосымшаны жүктеп qfutbol.kz-те қосылып, футзалды тамашала.